Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгін сендермен біз ана тіл мен балалар әдебиеті пәнінің 18-ші тақырыбын өтеміз. Бүгін сендермен өтетін тақырыбымыз сын есімнің жасалуы және шырай категориялары деп аталады екен. Алдымен біз осы тақырыпқа тиісті болған жоспарда төмендегі мәселеге тоқталамыз. Алдымен біз сын есім және оның жасалуы туралы ғана мәлімет береміз. Екіншісі туынды сын есімдер дегенімізде оған тоқталамыз. Негізінен сын есімнің шырайларына, яғни мұнда жай шырай, салыстырмалы шырай, күшейтпелі шырай және асырмалы шырай деген сияқты сын есімнің шырайларына тоқталады екенбіз. Біз білеміз, сын есім өткен сабақта айттық, заттың сынын, қасиетін, сипатын, көлемін, салмағын, түр-түсін білдіретін сөз табын біз сын есім деп атайды екенбіз. Сын есімдер морфологиялық құрамына қарай өткенде де айттық, екі жікке жіктеледі екен. Біріншісі негізгі сын есімдер еді, кейінгісі туынды сын есімдер екен. Сын есімдердің жасалу жолдары төмендегіше, яғни олар үш түрлі жолмен жасалады екен. Біріншісі морфологиялық тәсіл, екіншісі синтаксистік тәсіл, кейінгісі морфологиялық синтаксистік тәсіл екен. Осында үш түрлі тәсілменен біздің сын есімдеріміз жасалады екен. Есімдердің сын есім тудыратын өнімді жинақтарына тоқталатын болсақ, әрине бұлар есім сөздерден және етістіктерден жасалады. Ал біріншісі оның өнімді, яғни есім сөздерден туатын өнімді жинақтар. Біріншісі Қ, К, Р, Г. Бұларға төрге, түпке, түнге, күзге деген сияқты бірнеше мысалдарды келтіруімізге болады. Екіншісі Л, Л, Д, Д, Т, Т. Бұларға балалы, ағалы, інілі, бұның соңында арлы деген мысалдарымыз болады. Үшіншісі сізсіз, таусыз, баласыз, ақылсыз, бізсіз деген сияқты сөздеріміз мысал болады. Төртінші шылшыл, ұйқышыл, зорлықшыл, ойшыл, турашыл. Кейінгісі дайдей, тайтей, аттай, әкедей, сендей, ондай, өлердей, тағы басқа мысалдарымыз келтіруімізге болады. Кейінгісі лық-лік, дық-дік, тық-тік, орталық, қалалық, жылдық, сендік, тағы басқа мысалдарымызды келтіруімізге болады. Жетінші лас, лес, дас, дес, тас, тес, сырлас, тілеулес, өкшелес, аталас, жерлес, дәмдес деген сияқты сөздерімізді мысалға алуымызға болады. Кейінгісі шаң-шең, көйлек-шең, тау ашу-шаң, сөз-шең, бойшаң деген сияқты сөздеріміз бұған мысал бола алады екен. Енді есімдерден сын есім туатын өнімсіз жұрнақтар, яғни бұлар пассив қолданылатын өнімсіз жұрнақтар екен. Біріншісі ыл, іл, лы, ал, ел. Батыл, жеңіл, қызыл, жасыл, қатал деген сөздеріміз бұған мысал болады. Кейінгісі дар, дер, тар, тер. Бұл көптік жалғауы емес. Бұл жерде бұл сөз тудырушы жұрнақ есебінде қолданып тұр. Бұлар қарыздар, хабардар, борыштар деген сөздеріміз мысал болады. Кейінгісі и жұрнағы, мәдени, тарихи, саяси дегендерімізде түбір сөзге и жұрнағы жалғанның нәтижесінде туынды сын есім жасап жатыр екен. Кейінгісі пас, өнерпаз, аспаз. Кейінгісі мұпаз, ымпаз, імпез, жағымпаз, жасампаз деген сөздеріміз мысал болады екен. Кейінгісі қой, кәсіпқой, жәдігөй, әзілқой, саңқой деген сөздерімізді мысалға келтіруімізге болады. Кейінгісі қор, яғни жалақор, айлақор, қамқор деген сөздеріміз бұған мысал бола алады. Міне біз жоғарыда есім сөздерден сын есім жасайтын жұрнақтарға тоқталған едік. Қазір біз етістіктерден сын есім туатын жұрнақтарға тоқтаймыз. Біріншісі етістіктерден сын есім туатын өнімді жұрнақтар. Яғни актив қолданылатын жұрнақтар. Мысал үшін оған біріншісі қ, к, ық, әк, ақ, ек, уқ, уқ жұрнақтары жатады. Мысал үшін ашық, жатық, қорқақ, құрғақ, ортақ, жылақ деген сөздеріміз бұған мысал бола алады екен. Екіншісі ыңқы, кейінгісі қ, іңкі, к. Бұларға жатыңқы, көтеріңкі, бытыраңқы деген сөздеріміз мысал болады екен. Кейінгісі ынды, інді, ныды, ніді жұрнақтары. Бұған асыранды, ағынды, туынды деген сияқты сөздеріміз мысал болса, кейінгісі малы, мейлі, балы, белі, палы, пелі жұрнақтары. Бұған көшпелі, бүрмелі, жанамалы, аумалы, төкпелі деген сөздеріміз мысал болады екен. Кейінгісі бесіншісі шақ, шек көрсеткіштер, яғни жұрнақтары. Бұған мақтаншақ, еріншек, аяншақ, қызғаншақ деген сөздеріміз мысал болады. Кейінгісі ымды, імді, мыды, міді, жағымды, ұнамды, ұтымды деген сөздеріміз бұған мысал болады екен. Кейінгісі улы, үйлі, яғни бұған жинаулы, ептеулі, жиюлы, ойылы деген сөздеріміз мысал болса, ал қақ, кек, ғақ, кек көрсеткіштеріне асқақ, тоңғақ, жабысқақ, тайғақ деген сөздеріміз мысалы болады екен. Кейінгісі соңғысы маме, бабе, папе көрсеткіштері екен. Мысал үшін қызба, қызба адам, бөспе, бөспе сөз, бояма, бояма мінез, көшпе, көшпе құм деген сөздеріміз бұған мысал бола алады екен. Енді екіншісі етістіктерден сын есім туатын
Өнімсіз жұрнақтар. Алдыңғысы өнімді болатын болса, бұл өнімсіз жұрнақтар екен. Яғни бұл пассив қолданылады. Бұларға біріншісі ыс. Ұқсас, таныс, талас, жалғас деген сөздеріміз бар. Кейінгісі қырғыр, кіргір жұрнақтары. Бұған алғыр, білгір, өткір сөздеріміз бар. Кейінгісі мыс, мыш варианттары. Бұған жасамыс, тарамыс, айтылмыш деген сөздеріміз мысал болады екен. Кейінгісі ымтал, ымтел. Бұған ұмтал, өсімтал, сезімтал сөздеріміз мысал болса, қ, к, ғ, г көрсеткіштеріне бұралқы, оралғы, жинақы сөздеріміз мысал болады екен. Алтыншысы ыр, ар, ер варианттары. Бұларға жұмыр, иер, шымыр, жалтыр, жылтыр сөздеріміз мысал болады. У жұрнағы арқылы да туынды сын есім пайда болады екен. Бұларға жарау, қызу, түзу, таяу, бітеу сөздері мысал болады. Кейінгісі аған, еген. Бұларға тебеген, қабаған сөздеріміз мысал болады. Кейінгісі ын, оған бүтін, еркін, ұзын, ортан деген сөздеріміз мысал болады. Кейінгісі қалақ келе, қалақ келе көрсеткіштері. Бұған ұшқалақ, сасқалақ, қозғалақ сияқты тағы басқа сөздерімізді мысалға келтіруімізге болады. Кейінгісі алақ, елек. Бұларға қанғалақ, бұлталақ, еңкелек деген сөздеріміз мысал болады. Кейін 12-шісі бұған анақ көрсеткіштері. Бұған сұғанақ, шұқанақ, шығанақ сөздеріміз мысал болады екен. Кейінгісі ғылықты, келекті, қылықты, келекті көрсеткіштері екен. Яғни құранды жұрнақтар арқылы жасалған екен. Бұған жеткілікті, тұрғылықты, жергілікті деген сияқты мысалдарымыз бұларға туыр келеді екен. Кейінгісі мысақ, мүсек, ымсақ, імсек көрсеткіштері. Бұған берімсек, өлімсек, алымсақ деген сияқты сөздеріміз бұған мысал бола алады екен. Бұлар әрине пассив қолданылатын жұрнақтар екен. Енді сын есімдер сыңарларының құрамдарына қарай екі түрге жіктеледі екен. Олар біріншісі жалаң сын есімдер, кейінгісі күрделі сын есімдер болып, екі түрге жіктеледі екен. Алдыменен жалаң сын есімдер дегеніміз не? Соған түсінік берейік. Әрине жалаң сөзі жеке дара деген сөзді білдіреді. Демекшіміз жалаң сын есімдерге ешқандай қосымшаларсыз-ақ негізгі сын есім есебінде қызмет ететін түбір сөздер және жұрнақ жалғану нәтижесінде жасалынған туынды сын есімдер жатады екен. Сол сияқты оларға өзге сөз таптарының семантикалық жағынан дамып, аддективтенген сөздер де кіреді екен. Мысал үшін, көк, сұр, тік, аласа, тар деген сөздеріміз бұл ешқандай қосымшаларсыз түбір күйінде кеп тұрған сын есім болатын болса, малды, құнарлы, өнімсіз, бойшаң, серіппелі деген мысалдарымыз бұлар түбір сөздерге түрлі сөз тудырушы жұрнақтар жалғану нәтижесінде жасалған сын есімдер екен. Ал аддективтенген сөздерге кебу, ауру, басқа, өзге деген сөздеріміз бұған мысал бола алады екен. Енді сол қазір жалаң сын есімдерге тоқталған болсақ, енді күрделі сын есімдерге түсінік берейік. Күрделі сын есімдер кемі екі, онан да көп сыңарлардан құралып, синтаксистік, яғни аналитикалық жолмен жасаған сын есімдерді біздер күрделі сын есім дейді екенбіз. Яғни күрделі сын есімдер негізгі сындардан да, олардың өзінің де, өзге сөздермен де тіркесуі, қайталануы, қосарлануы, кейде бірігуі арқылы да жасалады да, бір бүтін күрделі тұлға ретінде қызмет етіп келеді екен. Мысалы, сын есімдердің синтаксис тәсілі арқылы жасалуына тоқталатын болсақ, әрине бірінші топқа сапалық сын есімдер бір-бірімен тіркесіп келеді екен де, алғашқы компонент ауысып, соңғы компонент өзгермей тіркесетін сын есімдер болады екен. Мысалы үшін қара көк, қара сұр, қара торы, қара қоңыр, қара кер деген сияқты үлгі бойынша біздің күрделі сын есімдеріміз жасалады екен. Мысалы үшін ал, қара көк, ал, қара кер сөздерімізде ал, қара деген бірінші сыңарлар өзгермегенде, кейінгі сыңарлар өзгеріп, тіркесіп келіп, күрделі сын есімдер жасалып жатыр екен. Енді екінші топқа негізгі сынменен оған л, бұның бірнеше варианттары бар, д, т формалары да бар. Формалары арқылы туын сын есімдер тіркеседі екен. Мысалы үшін кең майдалы, маңдайлы, шошқа сақалды, қызыр шырайлы деген сияқты мысалдарымызды келтіруімізге болады. Зат есім, сан есім, сын есім, есімдік, есімше формалары мен л формалары туын сын есім тіркесі болады. Мысалы үшін теке сақалды, бадырақ көзді, алтын баулы дегендерімізде теке сақалды дегендегі д, бадырақ көзді дегендегі көзді де д, алтын баулы дегенде л формалары арқылы біздің күрделі сын есімдеріміз жасалған екен. Енді үшінші тәсіл, яғни үшінші топқа тәуелдіктің үшінші жағының қосымшасы қосылған зат есімге, яғни бірінші сыңары, сын есім тіркесіп, күрделі сын есім есебінде қолданылады екен. Мысалы үшін көзі ашық, тілі майда, басы бос, жөні түзу, жүзі жылы, қолы ұзын, қолы ашық, қолы қысқа деген тіркестерді алатын болсақ, мұнда сын есімдеріміз зат есімменен тіркесіп келіп, күрделі сын есімді жасап тұр екен. Бұл бұның үшінші
тобына жатады екен. Сын есімнің морфологиялық синтаксис тәсілі арқылы жасалуына тоқталатын болсақ, бірыңғай я негізгі, яғни сапалық, я туынды қатыстық сындар не қайталанады екен, не қосарланады екен. Мысалы, екі сыңары да бірдей, не оған лік жұрнағы арқылы, немесе и жұрнағы арқылы жасалған туынды сын есімдер қосарланады. Я бір сыңары лік жұрнағы арқылы, я бір сыңары и жұрнағы арқылы жасалған туынды сын есімдер қосарланады. Я алғаш сыңары зат есім, соңғы сыңарлар лік жұрнағы арқылы жасалған туынды сын есімдер қосарланып келеді екен. Енді біз осыған кеңірек тоқталатын болсақ, бірыңғай я негізгі, яғни сапалы, я туынды, яғни қатысты сындар не қайталанады екен, не қосарланады екен. Мысал үшін кішкене, аппақ, үлкен, малды, малсыз деген сөздеріміз қайталану нәтижесінде жасалған, түбір күйінде және туынды күйінде, кейінгісі қоралы қопсылы дегендеріміз, бұлар қосарлану нәтижесінде жасалып жатқан қос сөздеріміз екен. Енді біз екінші жасалу тәсіліне тоқталайық. Екі компоненті де бірдей, лы жұрнағы арқылы, бір сыңары сізсіз жұрнағы арқылы жасалған туынды сын есімдер қосарланып келеді екен. Я бір сыңары лы жұрнағы арқылы жасалған туынды сын есімдер қосарланады екен. Мысалы, таулы тасты, орманды тоғайлы, әкелі балалы, ессіз түссіз, жөнді жөнсіз, орынды орынсыз сияқты мысалдарымыз бұған мысал бола алады екен. Осы топқа төрт бұрышты, қос атты сияқты тіркестер де енеді екен. Кейін екі сыңары да бірдей, не лік жұрнағы арқылы, не и жұрнағы арқылы жасалған туынды сын есімдер қосарланып келеді екен. Я бір сыңары лік жұрнағы арқылы, бір сыңары и жұрнағы арқылы жасалған туынды сын есімдер қосарланып, я алғашқы сыңары зат есім, соңғы сыңары лік жұрнағы арқылы жасалған туынды сын есімдер қосарланып келеді екен. Мысалы, әскери, саяси, ғылыми, әдеби дегенде и көрсеткіштері жалғанып қосарлану нәтижесі алып тұр. Әлеуметтік экономикалық дегенде тік көрсеткіштері арқылы қосарланып келіп жатыр. Идеялық саяси дегенде бірінші сыңары кейінгісі и көрсеткіштері арқылы қосарланып келіп жатыр. Қоғамдық тарихимызда құт сондай бірінші сыңары екінші сыңары и жұрнағының жалғану нәтижесінде сөздердің қосарлану арқылы жасалып келіп жатыр екен. Енді біздер сын есімнің шырайларына тоқталайық. Сын есімнің өзінде категориялары бар еді. Яғни заттың белгісі я сипаты біркелкі болмай, рең жағынан әртүрлі дәрежеде болатынын, демек сипатың я белгінің бір затқа артық, бір затта кем болатынын білдіретін сын есім формалары шырай формалары деп аталады екен. Сын есімнің бірнеше шырайлары бар. Олар біріншісі жай шырай, екіншісі салыстырмалы шырай, үшінші күшейтпелі шырай, төртіншісі асырмалы шырай екен. Яғни сын есімнің төрт түрлі шырайы бар екен. Енді әрбіреуіне жеке-жеке тоқталып, олардың жасалуына назар аударайық. Жай шырай заттың белгісін, түсін, сапасын, көлемін, салмағын, аумағын, тағы басқа сондай негізгі сипаттарын білдіретін сапалық сын есімдер жай шырай деп есептеледі екен. Мысалы үшін биік тау, үлкен үй, жақсы қағаз дегендерімізде биік, үлкен үй, жақсы деген сөздеріміз сапалық сын есімдер болып, бұлар жай шырайдың қызметін атқарып тұр екен. Жай шырай формасы шырайлардың басқа түрлерін мағына жағынан да, форма жағынан да салыстыратын негізгі форма болып саналады екен. Енді екіншісі салыстырмалы шырай. Салыстырмалы шырай дегеніміз не? Салыстырмалы шырай бір заттың сынын екінші бір заттың сынына салыстырып, сол салыстырылатын белгілердің бір-бірінен я кем, я артық екенін білдіреді екен. Енді біздер салыстырмалы шырайдың жасалу жолдарына тоқталайық. Яғни қандай көрсеткіштер арқылы жасалады екен. Біріншісі, рақ рек жұрнақтары арқылы жасалады екен. Мысалы, көкше көктен гөрі көкірек тау екен дегенде, рек көрсеткіштері арқылы көкірек сөзі жасалған. Екіншісі, лау леу, дау деу жұрнақтары арқылы жасалады екен. Мысалы, сол ауылда Таныстау бір шал бар еді дегенде, Таныстау таныс сөзіне тау көрсеткіші жалғану нәтижесінде салыстырмалы шырайымыз жасалып жатыр екен. Үшіншісі, қылғыр, қылт, шыл, шіл, аң жұрнақтарын жалғану нәтижесінде жасалады. Бұлар әрине өнімсіз жұрнақтар. Бұл жұрнақтар арқылы онша көп біздің салыстырмалы шырайымыз жасалмайды екен. Мысал үшін, жігіттің сұрғылт тартқан жүдеу жүзі енді көкшіл тартқан сияқты дегенде, сұрғылт дегендегі ғылт деген көрсеткішіміз арқылы біздің салыстырмалы шырайымыз жасалып жатыр екен. Енді кейінгі шырайымыз күшейтпелі шырай. Күшейтпелі шырай дегеніміз не? Олар қандай жасалады екен? Күшейтпелі шырай заттың бастапқы сындық қасиетін күшейте түседі. Яғни бұл негізгі сын есімдерге күшейткіш буындарды қабаттастыру арқылы өте өнімді форма болып жасалады екен. Мысалы үшін, үй іші жап-жарық, ауыз үй тап-таза айнадай екен дегенде, жап-жарық, тап-таза деген сөздеріміз күшейтпелі шырай болады. Себебі жап,
тап дегендерimiz күшейткіш буын есептеледі екен. Кейінгісі асырмалы шырай. Олар қандай жасалады екен? Асырмалы шырай заттың сындық қасиетін я асыра көрсетеді екен, я өте төмендете көрсетеді екен. Асырмалы шырай сын есімдердің алдына аса, өте, тым, тіпті, шымқай, нағыз, ең, ал, орасан, керемет сияқты күшейткіш үстеу сөздердің тіркесу арқылы жасалады екен. Бұл да өте құнарлы тәсілдердің бірі болып саналады. Мысал үшін Абай нағыз үлкен реалист ақын деген жерімізде нағыз деген сөзіміз зат есімнен алдын, сын есімнен алдын келіп, күрделі сын есімді жасап жатыр екен. Шырай жұрнақтарының орын тәртібіне тоқталатын болсақ, яғни жұрнақтары қалай жалғанады екен. Шырай жұрнақтары бірінен кейін бірі үстеліп те жұмсала береді. Оның ішінде басқа жұрнақтардың ішінде көбірек жалғанатыны лау, леу, дау, деу, тау, теу көрсеткіштері екен. Мысалы, ақшылдау келген жүзінде кішкене мең ерекше өң беріп, безендіріп тұр деген сөзде, ақшыл деген сөзге одан кейін дау деген көрсеткіш жалғанып жатыр екен. Яғни ақ сөзіне одан кейін шыл деген сөзіміз жұрнағымыз жалғанып жатыр. Одан кейін дау деген, яғни лау, леу, дауды ең соңында жалғанатын жұрнақтардың бірі екен. Міне көрдіңдер ме, құрметті студенттер, бүгін сендерменен сын есімнің жасалу жолдарына тоқталдық. Сын есімдер, яғни есім сөздерге түрлі сөз тудырушы жұрнақтар жалғану нәтижесінде, яғни өнімді немесе өнімсіз жұрнақтардың жалғану нәтижесінде жасалатын неліміз бар екен, туын сын есімдеріміз бар екен. Екіншісі, есім сөздерге өнімсіз жұрнақтардың жалғану нәтижесінде жасалатын сын есімдеріміз бар екен. Екіншісі, етістіктерге өнімді жұрнақтардың жалғану нәтижесінде жасалатын сын есімдеріміз бар екен. Етістіктерге өнімсіз жұрнақтардың жалғану нәтижесінде жасалатын сын есімдеріміз бар екен. Сонымен бірге біздің сын есіміміздің 4 түрлі шырайы барлығы. Яғни бірінші жай шырай, екіншісі күшейтпелі шырай, кейінгісі салыстырмалы шырай, кейінгісі асырмалы шырай екен. Олардың қандай жасалады, жасалу жолдары қандай екендігіне түсінік бердік, мысалдармен пысықтап қойдық. Осымен біздің сабағымыз соңына жетті. Енді үйге тапсырма. Үйге белгілі бір дерек көздерді, яғни тиісті әдебиеттерді пайдалана отырып, осы тақырыпты толық меңгеріп аласыңдар. Сол сияқты өздерің оқып жатқан көркем шығармалардан, яғни туын сын есімдерге және сол сын есімнің шырай түрлеріне бірнеше мысалдарды жазып, толықтырып дәптерлеріңе жазып қоясыңдар. Тиісті әдебиеттеріміз өткенде біз сендерге жаздырғанбыз, сол әдебиеттерді пайдаланасыңдар. Осымен біздің сабағымыз соңына жетті. Сау, саламат болыңыздар. Назарларыңыз үшін рахмет.